Құрметті әлеуметтік серіктестер, сіздерді Қостанай педагогикалық колледжі республика бойынша өткелі отырған 15 қарашадағы жұмыс берушілер күніне шақырады. 15 ноября, в день единого дня работодателя, Кустанайский педагогический колледж проводит для социальных партнеров День открытых дверей. Жалпы білім беретін мектептегі әріптестерімізбен бірлесе отырып, жас мамандарды даярлаудың мәселесі бойынша диалогтық алаң өтеді. Опыт, проблемы и перспективы геймификации воспитательно-образовательного процесса дошкольников рассмотрят на круглом столе специалисты дошкольного воспитания. Біздің ұстаздарымыз би ұжымының жетекшілері үшін шеберлік сабағын өткізеді. Руководителей хоровых коллективов мы ждем на мастер-классе вокально-интонационные упражнения по работе по хоровому классу. Сонымен қатар біз сіздерге студенттер мен оқытушыларымыздың шығармашылық және әдістемелік көрмесін ұйымдастырамыз. Для вас будут проведены экскурсия по колледжу и интерактивный коворкинг профессионального и личностного роста. Құрметті әлеуметтік серіктестер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мы ждем вас, уважаемые социальные партнеры.